Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Бүгін еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қытай Халық Республикасына 4 күндік сапармен барды. Елбасы ертең бір белдеу бір жол екінші халықаралық әріптестік форумына қатысады. Шараның ашылуы салтанатында Нұрсұлтан Назарбаевқа Қытай Халық Республикасының төрағасы және Ресей Федерациясының президентімен қатар сөз беріледі. Яғни ауқымды жиын алаңында алғашқылардың бірі болып пікір білдіреді. Форумға 40-қа жуық мемлекет басшысы мен премьер-министрдің шақырылғанын ескерсек, бұл ең жоғары дәрежедегі құрмет. Айта кетейік, тұңғыш президент 2 күндік форумның ашылу салтанатынан бөлек ресми қабылдауларға және көшбасшылардың панельдік сессия отырыстарына қатысады. Ал сәуірдің 28-і Бейжіңдегі халық жиналысы үйінде Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен екі жақты кездесу өткізеді. Сондай-ақ, сол күні қытайлық мәдениет қайраткерлерімен бас қосады деп күтіліп отыр. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгін білім және ғылым министрі Күләш Шәмшидинованы қабылдады. Кездесуде білім беруді және ғылымды дамыту мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асырылу барысы баяндалды. Өз кезегінде Қасым Жомарт Тоқаев үш ауысымда оқытуды жою, жаңа мектептер салу және үш тілде білім беруге біртіндеп өту жұмыстарын жалғастыру маңызды міндет екенін атап өтті. Кездесу барысында жоғары білімнің сапасын арттыру және жоғары оқу орындары түлектерінің еңбек нарығындағы сұранысқа сай болуына ерекше назар бөлінді. Мемлекет басшысы мектеп мұғалімдері мен оқытушыларды артық есеп берулерден арылтып, педагогтардың мәртебесін көтеруге, ғалымдарды мемлекет тарапынан қолдауға және бірінші кезекте мемлекеттік тілде зерттеулер жүргізетін гуманитарлық бағыттағы ғалымдарға басымдық беруге бағытталған нақты шаралар қабылдауды тапсырды. Атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау кезінде қағазбастылыққа жол берілетін болса, кінәлілер жауапқа тартылады. Бұл туралы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің Twitter-дегі парақшасына жазды. Үкіметке және әкімшілікке облыс әкімдерімен орталыққа қарайтын қалалардың әкімдерімен бірлесіп, атаулы әлеуметтік көмекті мұқтаж адамдарға уақытылы көрсету жұмыстарын ретке келтіруді тапсырдым, делінген Қазақстан президентінің әлеуметтік желідегі жазбасында. Күннің басты тақырыбына қайта оралсақ, ертең Қытай астанасы Бейжіңде бір белдеу бір жол екінші экономикалық ынтымақтастық форумы басталады. Жоғары дәрежелі саммитке 160 мемлекеттің ресми делегациясы қатысады. Оның ішінде 40 елдің президенті мен үкімет басшылары да бар. Қазақстандық делегацияны еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев бастап барды. Ауқымды жиынды Қытай билігі жылдың ең маңызды шарасына балап отыр. Әлемдік қауымдастықта оған айрықша көз тіккен. Форумды ақпараттандыруға 4000-нан астам журналист барды. Солардың бірі әріптесім Рауан Мыңбаевтың репортажын назарларыңызға ұсынамыз. Ежелдінақ мыңдаған шақырым қорған тұрғызып, жерін қорғаған еңбекқор Қытайдың бір басымдығы саудада жатыр. Сыртқы жаудан қорғанумен қатар миллиондаған халқын жоқтан бар жасауға бейімдеді емес пе? Ұлы жібек жолы дәл осы аймақтан бастау алды. Ал бір белдеу бір жол экономикалық әріптестігі тұтас Еуразия құрлығын қамтитын жоба. Шығыстан батысқа дейінгі аралықта қажетті инфрақұрылым қалыптастыратын, бір сөзбен айтқанда ұлы жібек жолын жаңғыртуды көздейтін бастама. Тарихына үңілсек, әуелгіде ол қазақ жерінде көтерілген екен. Си Цзиньпин 2013 жылы Қазақстан елордасына мемлекеттік сапармен барған кезде жібек жолының экономикалық белдеуі атты идеясын ұсынып, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтан оны жүзеге асыруға бірден бір үлес қосуды сұраған еді. Осыдан кейін еліміздің нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты мен қытайлық бастаманы өзара үйлестіру ісі жүргізілді. Нәтижесінде бір белдеу бір жол экономикалық әріптестігі пайда болды. Сондықтан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қытай билігінің ең құрметті қонақтарының бірі. Еліміздің тұңғыш президентіне осыдан бір ай бұрын Си Цзиньпин осы форумға арнайы шақырту жіберген. Бейжіңге келген мемлекет басшыларын Қытай Халық Республикасының төрағасы өз резиденциясында қарсы алып, екіжақты кездесулер өткізуде. Мәртебелі меймандар қатарында Біріккен Ұлттар Ұйымы мен Халықаралық валюта қорының жетекшілері де бар. Осынша ауқымды ұйымдастырылған шара ұлы жібек жолын шын мәнісінде жаңғыртуға жетелейді. Транзитім через Қазақстан из Китая в Европу. Қытай Қазақстан Еуропа тауар тасымалдау үшін заманауи тиімді әрі қауіпсіз аймақ. 2011 жылы осы аралықпен 1000 контейнер жеткізілсе, 2017 жылы олардың саны 200 мыңға жетті. Ал былтыр көрсеткіш тағы 61%-ке өсті. Сөйтіп, жалпы саны 286 мыңға жетті. Сондықтан бұл бастама Қазақстанның Еуразиядағы рөлін күшейтіп, маңызын арттырып отыр. Ұлы жібек жолының бойында жүздеген мемлекет жатыр. Бір белдеу бір жол құрылысына солар түгелдей қатысуда. Тіпті Африка, Латын Америка және Тынық мұхитының оңтүстік жағалауындағы елдерде инфрақұрылымдарын жаңғыртып, сауда керуендеріне жол ашуға кірісті.
Қазақстан транзиттік әлеуетін әуелде қалыптастырып қойған. Осыны ескерген Нұрсұлтан Назарбаев контейнерлік тасымалдан ел бюджетіне түсетін пайданы 5 миллиард ақш долларына жеткізу жөнінде тапсырма берген болатын. Содан бері көрсеткіш 3 миллиард долларға жуықтап қалды. Елбасы осыдан 2 жыл бұрын өткен алғашқы форум кезінде де тиісті ұсыныстарын айтып, Қазақстанды транзиттік хабқа айналдыру жолында біраз бастама көтерді. Бір парасы Жібек жолы бойындағы қызмет көрсету деңгейін арттыру, әкімшілік кедергілерді жою және осы секілді нақты жобаларға Азия инфрақұрылымдық инвестициялар банкін тартуға бағытталды. Да, его очень уважают. Нұрсұлтан Назарбаевты біз көреген көшбасшы ретінде мойындаймыз. Ол өз еліне пайдалы әрі тиімді бағытты таңдай білді. Әлем елдеріндегі инфрақұрылым желілерін бір-біріне қоссақ әріптестік арта түседі. Бұл кез келген тарапқа тиімді болады. Біз ешқашан өзіміздің саясатымызды жүргізіп, ережелерімізді қабылдауға шақырмаймыз. Тек осы әріптестік екі жаққа да пайдалы болса, бірлесіп жұмыс істеуді ұсынамыз. Бір белдеу, бір жол форумның басталар сәті. Жер жаһанның әр қиырынан делегация өкілдерінің келіп жатқаны кезі. Олардың санында шек жоқ. Қытай астанасы қонақтарды күтіп алуға тыңғылықты дайындалған екен. Айтпегендеше, күн сайын мұнда әлемнің 40-қа жуық мемлекетінен мәртебелі меймандар келе бермейді. Форум қарсаңында көзге түскен тағы бір жайт, бұл Қытай халқына тән қатаң тәртіп. Келген қонақтардың қауіпсіздігі үшін бірқатар шаралардан қолға алынғаны көрініп тұр. Мәселен, форумға шақырылған делегаттардың қай-қайсысы да тыңғылықты тексерістен өтеді. Ал жергілікті бақ тарапынан аңғарылғаны бір белдеу бір жол әріптестігін ілгерілетуге зор мән беріледі. Қытай билігінің үндеуінде бұл бастама әлемдік қауымдастықты бір мақсат бір мүддеге жұмылдыру амал ретінде қарастырылып отыр. Ал сауда жолы бойындағы елдердің кәсіпкерлері өзара пікір алмасып, әріптестікті арттыруға уағдаласып жатыр. Олар үшін арнайы конференция ұйымдастырылған. Рауан Мыңбаев, Жандос Битабаров, Айдос Серікболұлы, Бейжіңнен. Бейжіңдегі бір белдеу бір жол форумына 900-ге тарта алпауыт бизнес өкілдері жиналды. Олар арнайы ұйымдастырылған конференцияда тиімді әріптестікті орнатудың жолдарын ортаға салды. Айта кетерлігі, халықаралық жоба аясындағы әлемдік бизнес өкілдерін біріктірген бұл алғашқы конференция. Бүгінде бір белдеу бір жол жобасына 155 мемлекет пен халықаралық ұйым атсалысуға ниет білдірген. Жалпы форумның ауқымы екі есеге кеңейді. Үш күнге созылатын шараның 12 сессиясында цифрлық жібек жолы, жасыл жол және инновациялық жол тақырыптары қозғалады. Айта кетерлігі, бір белдеу бір жол жобасын іске асыруда Қытай 126 мемлекет пен 29 халықаралық ұйыммен келісімге келіп, ұзын саны 174 құжатқа қол қойған. Алғашқы 5 жылда инфрақұрылымды дамытуға, сондай-ақ энергетика, авиация мен байланысқа баса мән берілген. Сауда қатынасын жақсарту мақсатында бұл жолғы форумда әкімшілік саяси мәселелер талқыға түсетін болады. Нұрсұлтан Назарбаевтың атқарып жүрген жұмысымен енді Твиттерден танысуға болады. Тұңғыш президенттің баспасөз хатшысы бүгін осы әлеуметтік желіде өз парақшасын ашты. Айдос Үкібаев алғашқы жазбасында елбасының қызметі туралы ақпаратпен бірегей фотосуреттермен бөлісіп отыратынын мәлімдеп, кейін тұңғыш президенттің мәртебесі туралы бейнероликті жүктеді. Мұнда Нұрсұлтан Назарбаев президенттік өкілеттілігін тоқтатқаннан кейін конституциялық заңға сәйкес Нұр Отан партиясын, Қауіпсіздік кеңесі мен Қазақстан халқы ассамблеясын басқаратыны, конституциялық кеңес құрамына кіретіні, сондай-ақ парламентте үкімет отырысында ел үшін маңызды мәселелерді талқылау кезінде сөз сөйлей алатыны көрсетілген. Астана процесінің 12-ші кездесуіне қатысу үшін елордаға шетелдік делегаттар келді. Бас қалаға бірінші болып Ресей президентінің Сирия жөніндегі арнайы өкілі Александр Лаврентьев бастаған ресейлік делегация ат басын тіреді. Иранның мүддесін осы елдің сыртқы істер министрінің саяси мәселелер жөніндегі аға көмекшісі Али Асгар Хаджи қорғайды. Ал Анадолы елінен Түркия сыртқы істер министрінің орынбасары Седат Онал келді. Сонымен бірге Қазақстан астанасында өтетін келіссөздерге Сирия үкіметімен қарулы оппозиция, Біріккен ұлттар ұйымының босқындар істері жөніндегі жоғарғы комиссар басқармасы мен Қызыл Крест халықаралық комитетінің өкілдері, сондай-ақ Иорданиядан бақылаушылар да қатысуда. Бүгін Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының арнайы өкілі Гейр Педерсен де келмек. Ол ертең Нұрсұлтан уақытымен сағат 14:00-де басталатын кездесуге алғаш рет қатысады. Мәскеуде Қазақстан премьер-министрі Асқар Мамин мен Ресей үкіметінің төрағасы Дмитрий Медведев кездесті. Қос тарап сауда-экономикалық, көлік тасымалы, энергетика мен
ғарыш салаларында өзара ынтымақтастықты ұлғайту сауалдарын талқыға салды. Сондай-ақ, екі ел аймақтар арасында және шекара маңындағы әріптестікті дамытудың әлеуетін қарастырды. Басқосуда Қазақстан аумағында КамАЗ автотехникасы мен қосалқы бөлшектерінің өндірісін дамыту бойынша келісімге қол қойылды. Сонымен қатар қазақстандық Агромаш холдинг компаниясының зауыттарында Кировец тракторларын шығару бойынша жол картасы әзірленді. Қазақстан Ресейдің негізгі сауда экономикалық серіктестерінің бірі. 2018 жылы өзара сауда көлемі 4,5%-ке өсіп, 18 миллиард доллардан асқан. Ал қазақстандық экспорттың өлшері 6%-ке артты. Бүгінде Қазақстан алдында тұрған міндеттерді жүзеге асыруда, Еуразиялық экономикалық одақ аясында тұрған мақсаттарымызға жету жолында сізге табыс тілеймін. Осыған дейін одақ шеңберінде екі жақты кеңесулер барысында сізбен үнемі байланыста болдық. Енді бұдан да жиі кездесіп тұрамыз. Елдеріміз арасында қатынастар бүкіл салада қарқынды дамып келеді. Осы қарым-қатынасымыз Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев және Ресей президенті Владимир Путин қалаған стратегиялық бағытқа негізделген. Жақында Қасым Жомарт Тоқаевтың Ресейге жасаған сапары кезінде Владимир Путинмен қол жеткізген келісімдердің екі жақты байланыстарымызды дамытуда маңызы зор. Және бүгінгі кездесуіміз осы келісімдерді жүзеге асыру бойынша нақты қимылдарды талқылаудың жақсы мүмкіндігі болып отыр. Премьер-министрдің орынбасары Гүлшара Әбдіқалықова мен үкімет мүшелері жұмыс сапарымен Алматыдағы бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап, мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асу барысымен танысты. Жұмыс сапары туралы толығырақ тілшіміз Гүлжан Көленқызының бейнематериалында. Қалалық балалар клиникалық ауруханасы мен онкология радиология қазақ ғылыми зерттеу институтында үкімет басшысының орынбасары зертханаларды аралап көрді. Бүгінде бұл емдеу мекемесі соңғы технологиялармен жабдықталып, қатерлі ісік ауруымен күресуде кешенді бағдарламаны жүзеге асыруда. Нәтижесі жаман емес. Үкімет мүшелері сондай-ақ туғаннан сал ауруына шалдыққан, дамуында кемістігі бар балаларды оңалту орталығында болды. Заманауи орталықта балалардың жан-жақты дамуына барлық жағдай жасалған. Костя, салат готовишь? Да. Молодец. Молодец. Мощный. Спортом занимаюсь. Алматыдағы белсенді ұзақ өмір сүру орталығының ашылғанына жылға жуықтады. Аз уақытта орталық зейнет жасындағы азаматтардың бос уақыттарын тиімді өткізетін орнына айналған. 10 айда орталық 10315 зейнеткерді қамтыды. Айта кету керек, соңғы 3 жылда Алматыда әлеуметтік саланы қаржыландыру 2,5 есеге артқан. Алматы үлкен қала, бос уақытын өткізуге, бірге бір-бірімен танысуға, болып жатқан еліміздегі саясатты талқылауға, жалпы өздері ұзақ өмір сүруіне кепілдік жасайтын осындай орталықтар құрылса, ол халықаралық деңгейде осындай орталықтар бар, сондықтан әрі қарай осының бәрін бүкіл республика бойынша таратамыз. Үкімет мүшелерінің жұмыс сапары Алматы қалалық жұмыспен қамту орталығында жалғасты. Қоғамды қабылдауға келген азаматтардың әлеуметтік мәселелері шешімін тапты. Жұмыспен қамту орталығында ұсынып отыр жұмыс, қоғамдық әлеуметтік жұмыстарда. Бірақ ол жерде айлық 60 мың. Өздеріңіз түсінесіздер, көпбалалы отбасы үшін олар. А мамандығыңыз бар ма? Өзімнің бар. Өзімнің экономист. Әлеуметтік жұмыс орындары жалақысы төмендеу, бірақ өзіңіздің жалпы квалификацияңызға сәйкес жұмыс орны орыстар табамыз деп ойлаймын. Қазір тапсырма беріледі. 142 контролер-ревизор немесе диспетчер жалақысына принципі ұсынамыз. Еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында жыл басынан бері 3000-нан аса алматылық жұмыспен қамтылған. Олардың 254-і әлеуметтік жағынан аз қамтылған көпбалалы отбасылардың мүшелері. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Құдықбаев, хабар 24, Алматы. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев осыдан екі күн бұрын Конституциялық кеңеске жүгініп, ата заңының 41-ші бабының 2-ші тармағын ресми түсіндіріп беру туралы өтініш түсірген болатын. Мемлекет басшысы президентке үміткердің соңғы 15 жылда Қазақстанда тұру туралы талаптың мазмұнын ашуды сұраған. Конституциялық кеңес президенттің бұл өтінішін қарап, бүгін шешім қабылдады. Алдымен ата заңның 41-ші бабының 2-ші тармағына көз жүгіртсек, онда былай делінген: Қазақстан Республикасының президенті болып, тумысынан республика азаматы болып табылатын, 40 жасқа толған, мемлекеттік тілді еркін меңгерген, Қазақстанда соңғы 15 жыл бойы тұратын және жоғары білімі бар республика азаматы сайлана алады. Конституциялық заңда республика президенттігіне кандидаттарға қосымша талаптар белгіленуі мүмкін.
Міне осыдан екі күн бұрын, яғни 23 сәуір күні Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев осы тармақты түсіндіріп беру үшін Конституциялық кеңеске жүгінген еді. Конституциялық кеңес президенттің өтінішіне 10 күн ішінде жауап беру тиіс болатын, алайда олар арада 2 күн өткенде шешім қабылдап, оны ресми жариялады. Қазақстан Республикасының Конституциялық кеңесі қаулы етеді. Қазақстан Республикасы Конституциясының 41-ші бабының 2-ші тармағының нормасында Қазақстан Республикасының президенті болып Қазақстанда соңғы 15 жыл бойы тұратын республика азаматы сайлана алады деген сөздерді республика президентіне кандидат ретінде Қазақстан Республикасының аумағында соңғы 15 жыл бойы тұрақты тұратын азамат тіркелуі мүмкін деп түсіну керек. Белгіленген 15 жылдық мерзімге Қазақстан Республикасы дипломатиялық қызметінің персоналының және оларға теңестірілген Қазақстан мүші болып табылатын халықаралық ұйымдар жанындағы лауазымдарға тағайындалған сайланған азаматтардың республикадан тыс жерлерде тұру кезеңдері де қосылуы мүмкін. Осылайша Конституциялық кеңес президенттікке үміткердің ел ішіндегі жағдаймен етене жақын болғанын маңызды деп санайды. Яғни президенттікке үміткер осы мерзім ішінде елде болғанын, тұрғылықты жері бойынша тіркелумен растауы тиіс. Неге 15 жыл бойы Қазақстан территориясында тұру керек? Себебі жоғарғы лауазымға отыратын адам өзіміздің еліміздің қоғамдық саяси жағдайды, әлеуметтік экономикалық жағдайды егжей тегжейлі түсіне білу керек. Дегенмен дипломатиялық қызметте жүргендерге және Қазақстан мүше болып табылатын халықаралық ұйымдар жанында лауазымға тағайындалған қазақстандықтарға бұл талап қойылмайды. Тек оның өз елге тұрғылықты түрде шыққаны басқа мемлекеттің азаматтығын, саяси немесе өзге де баспана алғандығы туралы мәліметтер болмаса болғаны. Дипломатиялық қызметкерлердің өзге елде болу мерзімі Қазақстанда тұрақты тұру уақыты деп есептеледі. Себебі көші-қон туралы заңда республикадан уақытша шығу және тұрақты мекенжайды ауыстыру деген түсініктер бар. Бұл ретте орталық сайлау комиссиясы мен ішкі істер министрлігі әрбір үміткердің Қазақстанда тұруы, тіркелуі секілді жайттерді қатаң бақылау тиіс. Мұндай талаптар көптеген шетелдердің ата заңында белгіленген. Көрші Ресейде бұл мерзім 10 жыл деп көрсетілгенмен уақыт аралығы нақтыланбаған. Ал Украинада сайлауға дейінгі 10 жыл деп көрсетілсе, ал Америкада 14 жыл деп жалпылай көрсетілгенмен президенттікке кандидат соның басым бөлігін ел ішінде өткізуі керек деп жазылған. Гүлжан Марқабаева, Сұлтан Қалдыбек, Хабар 24. Орталық сайлау комиссиясы Нұр Отан партиясынан президентке үміткер ретінде ұсынылған Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасы конституциялық талаптарға сәйкес екендігін жариялады. Мұның алдында Нұр Отан партиясының өкілдері орталық сайлау комиссиясына президентке кандидат ретінде ұсыну туралы хаттаманың көшірмесін, сайлау жарнасының төленгендігін куәландыратын құжатты, Қасым Жомарт Тоқаевтың өмірбаяны мен жеке басын куәландыратын құжатты, жоғары оқу орнындағы білімі туралы дипломдарының көшірмесі мен мемлекеттік қызметтегі жұмыс тәжірибесі туралы мәліметтерді ұсынған болатын. Тиісінше орталық сайлау комиссиясы уәкілетті мемлекеттік органдарға сұрау салып қажетті мәліметтерді алды. Енді Қасым Жомарт Тоқаевқа қол жинауға арналған парақтар беріледі. 2019 жылғы 9 маусымға тағайындалған Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауында Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың Қазақстан Республикасының конституциясында және Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңында оған қойылған талаптарға сәйкестігін анықтау туралы қаулыны қабылдау үшін дауыс беруіңізді сұраймын. Бірауыздан рахмет. Қазақстан Республикасы Кәсіподақтар Федерациясы президенттік сайлауға үміткер ретінде ұсынған Амангелді Таспихов бүгін орталық сайлау комиссиясына құжаттарын тапсырды. Талапқа сай үміткер 7 құжатты өткізу керек. Олар қоғамдық бірлестіктің сайлауға түсетін кандидатты ұсыну туралы хаттамасының көшірмесі, кандидаттың дауысқа түсуге келісім беру туралы өтініш, өмірбаяндық деректер, сайлау жарнасын орталық сайлау комиссиясына енгізгенін растайтын құжат, жеке куәлігі мен дипломдарының көшірмесі, сондай-ақ мемлекеттік қызметтегі еңбек өтілі туралы мәліметтер. Комиссия мүшелері Амангелді Таспиховтың құжаттарын қабылдап протоколға қол қойды. Енді ондағы деректерді мемлекеттік мекемелер тексеретін болады. Кәсіподақ Федерациясының атынан шыққан кандидаттыққа үміткерді тіркеу рәсімі мұнымен аяқталмайды. Амангелді Таспихов лингвистикалық комиссияға қазақ тілінен емтихан тапсырады. Емтиханға енді мен қазақ тілін білетін адам болғандықтан қазақ тілінде
оқиым, ойлайым, байымдайым, армандайым. Сондықтан оған ешқандай да дайындығым жоқ. Мен қазақтың білетіндігі, білмейтіндігі, соны тексеретін оларды ойлайым. Соған дайын. Менің ойымша, комиссия қазақ тілін біле ме, білмей ме, қазақша сөйлей ала ма, алмай ма, ойлай ала ма, ойлай ала ма деген сияқты деңгейде қарайтын оларды ойлайым. Ақжол демократиялық партиясынан президентке үміткер ретінде ұсынылған Дания Еспаева бүгін орталық сайлау комиссиясына барып құжаттарын тапсырды. Айтуларынша, талап етілетін тиісті қағаздардың барлығын ұсынған. Енді комиссия мүшелері құжаттардың заңға сәйкестігін қарайды. Одан соң Дания Еспаева үш кезеңнен тұратын емтиханды тапсырады. Екі сағаттық сынаққа партияның мүшесі дайын екендігін айтты. Емтиханға енді дайын деп ойлайын, себебі қазақ тілі менің өзім тілім ғой деген. Ертен не болады, ісі болады дейді, сосын бір шармаларды оқып беруіміз керек, сосын сұхбат алады менен, бірақ та осыға мен дайын. Атап өтейік, Дания Еспаева Ақтөбе өңірінде дүниеге келген. Экономист мамандығын игеріп, банк саласында біраз қызмет етті. Құрмет орденмен марапатталған, 2016 жылдан бері парламент мәжілісінің депутаты. Кезектен тыс 15-ші съезін өткізген ауыл партиясы бүгін өз үміткерін ұсынды. Жиналған делегаттар Төлеутай Сатайұлы Рахымбековтің кандидатурасын бір ауыздан қолдады. Қазақстан агроөнеркәсіптік кешенінің дамуын жеделдету мен әлеуметтік экономикалық саясатты жүзеге асыру міндеттерін алға қойған демократиялық патриоттық партиядан президентке үміткер ұсынуға 70 делегат келді. Партияның үздік өкілін таңдау шарасы 2 сағатқа созылды. Республиканың түкпір-түкпірден жиналған делегаттар мен қонақтар ұсыныс білдірген барлық өкілдердің бағдарламасын тыңдап, өз таңдауларын Төлеутай Рахымбековке берді. Айта кету керек, Төлеутай Рахымбеков 1964 жылы Қарағанды облысы Жаңарқа ауданының Атасу кентінде туған. Еңбек жолын ол 1986 жылы Қазақ ауыл шаруашылық институтының кіші ғылыми қызметкері аспиранты болып бастаған. 2019 жылдың сәуір айынан бері ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығы акционерлік қоғамның басқарма төрағасы қызметін атқарды. Тез делегаттарының ұсыныстары қосылып, соның барлығын талдап, талқылап, соның барлығы қорытындысы ретінде сайлау алды бағдарламам деп болады деп есептеймін. Жалпы халықтың әлеуметтік жағдайы, табысын көбейту проблемалары ең бірінші. Жалпы 5 адам президентке үміткер ретінде өзін өзі ұсынған. Бүгін олардың барлығының дайындаған бағдарламалары тыңдалды. Кезектен тыс съездің нәтижесі бойынша сайлауалды бағдарламасында ауыл шаруашылығы мен әлеуметтік салаға ерекше мән берген партия мүшесіне жасырын дауыс берілді. Кандидаттың барлық жағын соң дайын болуы керек. Ол ғалым болуы керек, ол сөйлей алуы керек, ол өндірісті білуі керек, ол халыққа танымал болуы керек. Ол одан кейін мына қазіргі талаптарға сәйкес әлеуметтік желілерде жұмыс жасай алатын болуы керек. Міне осының бәрін ескере отырып, біз осы кандидатқа тоқтадық. Естеріңізге сала кетейік, кезектен тыс президенттік сайлау 9 маусымда өтеді. Қазақстанда 6 саяси партия тіркелген. Нұр Отан, Ақжол, Ауыл және Қазақстан коммунисті халық партиясы сайлауға қатысатындарын бірден мәлімдеді. Айнұр Абдиева, Хабар 24. Бүгін Жамбыл облысы Қаратау қаласының маңынан белгісіз адамның мәйіті табылды. Қазір қайтыс болған жанның жеке басын анықтау үшін барлық қажетті сараптамалары тағайындалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. 24 сәуір күні Жамбыл облысының Талас аудандық полиция бөліміне Қаратау қаласының тұрғыны өнер мектебіндегі оқитын 8 жасар қызының үйіне оралмағанын айтып арызданған. Аталған дерек бойынша қалалық аудандық полиция бөлімдері мен барлық облысқа шұғыл түрде бағыттама беріліп, жедел іздестіру топтары құрылған. Бұл жұмыстарға 70-тен астам полиция мен төтенше жағдайлар қызметкерлері, сондай-ақ мұғалімдер мен еріктілер тартылған. Олар қараусыз қалған үйлер мен барлық елді мекендерді тінтіп қарап шыққан. Ал бүгін сағат күндізгі 11-де жеткіншекті іздестіру барысында қала шетінен кәмелет жасына толмаған белгісіз қыздың өртеніп кеткен мүрдесі табылды. Қаратау қаласының маңынан белгісіз адамның мәйіті табылды. Аталған дерек бойынша мәйіттің жеке басын анықтау үшін барлық қажетті сараптамалар тағайындалды, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Анасы мәйіттің киім қалдықтарының қызынікі екенін болжады. Қарағандыда қоғамдық көліктер мәселесі өткір болып тұр. Әсіресе таңғы және кешкі қарбалас шақта жұртшылық жұмысқа әзер жетіп үйлеріне әрең қайтады. Себебі қала халқы жыл сана өсіп келеді. Осыған сай автобус қатынасын реттеп, бағытында қайта қарастыру керек дейді наразы жұрт.
Қарағандылық тұрғындардың күндегі тірлігі осы. Қанша қысылып қымтырылса да, жұмысқа жетудің қамын ойлайды. Келесі автобустың да дәл осылай келетінін білет. Адамға лық толы көлікке саңылау тауып, сиіп кетсең жолыңның болғаны. Қаланың оңтүстік шығыс ауданындағы Майқұдық шағын ауданынан шаһар орталығына қатынайтын автобустардың бірімен бізде жүріп көрдік. Екі аралық 10 шақырымнан асады. Қарағандыда 500 мыңға жуық халық тұрса, 150 мыңға жуығы Майқұдықта тұрады. Олардың дені қала орталығында жұмыс істейтіндіктен күнделікті осылай қатынауға мәжбүр. Бұл таңғы 8-дің шамасы. Кешке ел жұмыстан қайтатын шақтағы жағдай да дәл осындай. Күніне Қарағандыда 500-ге жуық автобус 51 бағыт бойынша қызмет көрсетеді. Жергілікті билік мәселені шешіп жатырмыз дегенімен жұртшылықтың наразылығы басым. Қыстырылсып барған жерге дейін үсті басымыз, аяғымыз бәрі шан, кір болып жұмысқа сондай немен жетеміз да? Әрең жетеміз осы, именно осы районнан. Кейбір автобустар тоқтамайды, потому что түсетін адам жоқ, полный, алатын жер жоқ. Автобустар уақытымен жүрмейді, уақытымен жүргенде де біз сыймай қаламыз, шеттеп қаламыз, сия алмаймыз автобусқа. Кешкі уақыттарда сағат 7:30-да уже автобустар тоқтайды. 6-та 7-те жұмыстан шыққан адамдар, мысалы 8-де 9-да жүру керек қой. Қазір Қарағандыда барлығы 9 автопарк бар, бірақ бар деген аты ғана. Қала ішінде жүретін автобустардың 70% нөмірі 3-ші автопаркке тиесілі. Яғни бәсекелестік жоқ жерде қызмет сапасы туралы айтудың өз артық. Монополист осыдан 6 жыл бұрын жолақы құнын 80 теңгеге қымбаттатқанда автобустардың жұмысы жақсарады деп уәдені үйіп төккен болатын. Жұртшылықтың айтуынша жағдай бәз баяғы қалпы. Соңғы 2 жылда қоғамдық көліктер жаңартылмаған. Десе де салаға жауапты мамандардың алдағы жоспары ауқымды. Переполненность у нас сейчас пик да имеется. Автобустарға қатысты түйткілді мәселенің бары рас, бірақ оны шешу жолдарын қарастырып жатырмыз. Қоғамдық көліктердің кісіге таласып, бір-біріне жол бермейтін оқиғалары да болғанын жасырмаймыз. Қазір қарбалас шақта автобустың қатынасын жиілетіп, кептеліс болдырмау үшін бағыттарды өзгерту жағында қолға алып жатырмыз. Күзге қарай жолаушылар тасымалдауын цифрлық жүйеге көшірмекпіз. Айта кетейік, жақында депутаттар мен қоғамдық кеңес мүшелері тәртіп сақшыларымен бірге қала көшелеріне рейд жүргізген. Нәтижесінде жол тәртібін бұзған, жолаушыларға дөрекілік көрсеткен 22 жүргізуші мен 12 кондуктор әкімшілік жазаға тартылды. Ал үшеуі жұмыстан шығарылған. Қарлығаш Қайыпбекова, Сайлау Игіліков, Хабар 24, Қарағандыдан. Халықаралық түркі академиясы елордада Имадеддин Насимидің екі бірдей кітабының тұсаукесерін өткізді. Енді оқырман қауым ақынның өлеңдер жинағын және Әзербайжан әдебиетінің антологиясы атты еңбегін қазақ тілінде оқи алады. Осы тұсаукесер рәсімі арқылы академия Қазақстанда Имадеддин Насими жылын ресми түрде ашты. Бұл қос жинақ түркі әлеміне ортақ тұлғаның 650 жылдық мерейтойына орай жарық көріп отыр. Мына әдебиет сүйер қауымға, жалпы өлең сүйер қауымға белгілі Әмір Темір заманының тұсында өмір сүрген Насими сопылық поэзияның ірі өкілдерінің бірі болды. Өлеңдері мысалы біздегі Қожа Ахмет Яссауи, Абай өлеңдерімен үндеседі. Өйткені тек бір бағытқа таңылып қалмай, дін тақырыбын сөз етсе де, одан шығу ауқымының кеңдігі адамды қызықтырады. Алматы облысында қазақтың құлагер ақыны Ілияс Жансүгіровтің 125 жылдығына арналған мерейтойлық шаралар өтіп жатыр. Ол Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде орналасқан ақын ескерткішіне гүл шоғын қоюдан басталды. Осы қасиетті қара шаңырақта ақынның ұрпақтары мен Ілияс танушылардың және әдебиет зерттеушілерінің қатысуымен Жансүгіров тағылымы атты ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Баяндама жасаушылар жыр дүлдүлінің шығармалары мен еңбектерін тіл білімі ғылымы тұрғысынан зерттеу мәселесіне үңіліп, оның ағартушылық қызметіне, педагогикалық идеяларына тоқталды. Бізге мәлім және беймәлім Ілиястың көптеген шығармалары кеңестік кезеңдегі цензураның кесірінен жарық көрмей жоғалып кеткені белгілі. Бір қуанарлығы, соңғы жылдары біршама еңбегі табылып, қайта жарияланды. Бүгінгі шараға жиналған меймандарға сол шығармаларда таныстырылды. Алдағы уақытта Алматы облыстық әкімдігінің қаржылай қолдауымен ақынның 25 томдығы жарық көреді. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше, сау болыңыздар.